Құрамында КСДП, Мекеним Қырғызстан, Атажұрт, Республика фракцияларымен жеті ай іштеген игілік коалициясы 2 майда расми таратылды. Аның орнына КСДП, Өнігу жана Мекеним Қырғызстан фракциялары бірігіп, жаңы коалиция түзішті. Бүгінгі коалицияның атынан мэрдің қызматына Тағай Мұраталы Абдықарыш сайланып отады, көрсетіліп отады. Төрағаның орнына Жолдошов Айбек СДПК-дан Долбекович талапкерлігінің сұнышты отырады. Алемі асылықта қалған фракциялардың депутаттары коалицияналардың қатысушысы жоғалы таратып, қайра жаңысы түзілгенін айтады. Мұның бары ұшырдағы саяси абалға байланышты болып жатқанын Атажұрттың депутаттары ашықтады. Екі кандидаттың үші Атажұрт фракциясының депутаты, бірі өзіні Атажұрт фракциясы саяси кеңеші Жалалабадтағы. И Атажұрт партиясының мүшелері көрсетпей қойды. Көрсетпей қойғанынан айласыздан башқа партияларға барып, ұшы партиялардың башын біріктіріп, көпшілік айыса түзіп, ұшынменен ұшыл жақтан кандидаттығын қойдырып, ұшы жақтан бар өтетті. Бір фракциядан Шайырбек Ташиев, жена Шардық кенешінің төрағасы Мұраталы Тағаевтерін талапкер болуысы, қоғымшылықта да қызу талқы жаратуыда. Анткене оппозиция мен коалицияның бір партиядан екі талапкер шығарулары күтілбеген. Әлеми саясат талдаушылар екі талапкердің тең мерлік қызматқа тәжірибесі жетіспеу деген пікірде. Мен ойлаймын, шы алдыдағы сайлау 40 күн өзінде өтеді. Себебі экономиканың қаншалық бір деңгейде саясатта болуы, экономиканың шы танылған жағы бір топ. Өшендіп қала басшылыққа екі талапкер шығарылды. Мұйзамға лайық шайлауға 5 күн қалғанда талапкерлерді қатты тоқтатылады. Бұшқадан білдіршкенде белгіленген мөлетті екі ғана талапкер арыз жазған. Тиісті қызматтан қосымшалашқандай Жалабат шығарының мерін шайлы 11 июнға белгіленді. Анда Шардық кенештің 31 депутатының кемінде 16 доуышын алған талапкер жеңішке жетшет. Қабылбек Үшкенбайұлы, Шайыр Зайырбекұлы, Жалабат шығары.